Бәріңізге қайырлы күн. Бүгін сіздермен кесе қуырдақ немесе ыдысымен жейтін қуырдақ деп аталатын ерекше тағамның рецептісімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, жанында қоңырауша белгісін баса кетіңіздер. Ол үшін бізге ең алдымен жылы су, сары май, ұн, тұз, сарымсақ, ет, жуа, картоп және де малдың майы қажет болады. Біз ең алдымен ыдысымызға жылы суымызды құйып дайындап алдық. Содан соң үстіне тұз, ерітілген сары май және де ұнымызды салып, жіп-жұмсақ етіп қамыр илеп алатын боламыз. Қамырымызды илеп болған соң 15 минуттай көлемде бетін жауып тындыруға қоятын боламыз. Келесі кезекте начинкасына мен алдын ала арнайы етін, жуасын, сарымсағын, картопын турап дайындап алдым. Содан соң үстіне тұзын, бұрышын және де укропты салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Біз келесі кезекте қамырымызды бірнеше бөліктерге, жартысын кіші, жартысын үлкен етіп бөліп алатын боламыз. Бөліп алған қамырымыздың үлкен бөлігін оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Жайып дайындап алған қамырымызды дәл осылай ыдысымызға немесе кесемізге орналастырып алатын боламыз. Содан соң ішіне дайындап алған начинкамызды тығыздап салып шығатын боламыз. Дайындап алған соң бетін жақсылап ашылмайтындай етіп, дәл осы видеодағыдай қылып жауып шығамыз. Міне біз шар тәрізді етіп дайындап алдық. Содан соң қамырымыздың кіші бөлігін алып, оқтаудың көмегімен жіп-жіңішке қылып жайып аламыз. Дайындап алған қамырымызды дәл осы видеодағыдай қылып айналдырып орап шығатын боламыз. Содан соң жаңағы қамырымыздың бетіне әсемдеп орналастырып шығатын боламыз. Қамырымыздың қалған бөліктерін кішкене шар тәрізді етіп бетіне орналастырып алатын боламыз. Содан соң жұмыртқаның сары уызын бетіне жағып шығамыз. Дайын болған соң қызып тұрған пеште 200 градуста 40-45 минут пісіріп алатын боламыз.